Сәлем достар, бір тілім дарбыздың ішінде 6000 жылдық тарих жатыр десем сенер ме едіңіз? Оның артында перғауындардың дастарханы, аралардың көзге көрінбейтін еңбегі және 33 хромосомадан туған биологиялық парадокс бар. Сіздермен бірге бәрі бар арнасы. Бүгін біз сүйсініп жейтін қызыл, тәтті дарбыздың көне туысы ақшыл әрі ащы болған. Ең қызығы, адамдар бастапқыда оның жұмсағын емес, дәнін жеген. Ал дәнсіз дарбыз қалай көбейеді? Неліктен бір дарбыз тәтті, екіншісі су сияқты? Оны тоқылдатып таңдау шынымен жұмыс істей ме? Және дарбызды жумай кесу неге қауіпті? Бүгін осының бәрін анықтаймыз. Видеоны соңына дейін көріңіз. Сонда тәтті дарбыз таңдаудың ең мықты 4 белгісін айтамыз. Ендеше кеттік. Оқиғамыз қазіргі дүкеннен емес, шамамен 6000 жыл бұрынғы Сахарадан басталады. Қазіргі Ливия аумағында көне тұрақтан ғалымдар дарбыз тұқымдас өсімдіктің дәндерін тапты. Генетикалық зерттеу оның бүгінгі тәтті дарбыз емес, еті ақшыл әрі ащы эгуси атты туысы болғанын көрсетті. Ал кейбір дәндерде адам тісіне ұқсас зақым іздері сақталған. Демек, сол дәуірдегі адамдардың дарбызды жарып, қандай тәтті екен демеген. Керісінше, ащы жұмсағын тастап, майлы әрі құнарлы дәндерін теріп жеген болуы мүмкін. Арада ғасырлар өтті. Ніл аңғарындағы адамдар дәмі ащы емес түрлерді таңдап өсіре бастады. Суданның Кордофан аймағындағы ақшыл, бірақ ащы емес қауын қазіргі мәдени дарбыздың ең жақын белгісі, туысы әрі ықтимал арықтегі. Мысыр қабірлеріндегі шамамен 4360 жыл бұрынғы суреттерден ұзынша жасыл жемісті көруге болады. Зерттеушілер оны дастарханға десерт ретінде қойылған дарбыз деп түсіндіреді. Яғни перғауындар дәуіріндегі адам да жаздың ыстығында біз сияқты салқын дарбызды күткен болуы мүмкін. Мыңдаған жыл бойы адамдар дәмді, тәтті, түсі қызыл, көлемі үлкен дарбыздарды қайта таңдады. Осылайша табиғат берген ақшыл жеміс адам қолымен бүгінгі қызыл таңғажайыпқа айналды. Бірақ бір қызық айырбас болды. Тәттілігі мен түсі жақсарған сайын кейбір ауруға төзімді гендері жоғалған. Қазіргі селекционерлер енді сол көне Кордофан туысының төзімді гендеріне қайта үңіліп отыр. Енді кішкентай дауды шешейік. Дарбыз жеміс пе, көкөніс пе? Ботаника бойынша ол гүлдің аналығынан дамитын жеміс. Тіпті қатты қабықты ерекше жидек түрі пепо. Корольдік ботаникалық бақ оны әлемдегі ең үлкен жидек деп атайды. Ал ауыл шаруашылығында дарбыз, асқабақ, қияр секілді бір жылдық дақыл ретінде көкөніс технологиясымен өсіріледі. Сондықтан біреу жеміс десе де, біреу көкөніс десе де айқайлауға асықпа. Бірақ әлемдегі ең үлкен жидекті жеп отырмын десең, дастархан басында бірден ғалым боп көрінесің. Дарбыз, қияр, асқабақ және кәдімен бір тұқымдас. Сырттай алып болғанымен, өмірі жер бауырлап өсетін нәзік сабақтан басталады. Дарбыз өсімдігінде аталық және аналық гүлдер бөлек ашылады. Жеміс пайда болу үшін тозаң бір гүлден екіншісіне жету керек. Бұл жұмыстың басым бөлігін аралар мен басқа жәндіктер атқарады. ақш ауыл шаруашылығы зерттеу қызметі жариялаған ғаламдық шолуда әлемнің 6 құрлығында дарбыз гүліне келетін 265 түрлі жәндік тіркелген. Олардың арасында бал аралары ең жиі кездеседі. Дұрыс тозаңдану тек жемістің пайда болуына емес, оның пішіні мен ішінің біркелкі тууына да әсер етеді. Кейде дарбызды кескенде ішінде 3 жаққа тараған бос жарық көрінеді. Мұны қуыс жүрек деп атайды. Бұл міндетті түрде дәрі немесе ине салынғанның белгісі емес. Көбіне жеткіліксіз тозаңдану мен өсу жағдайларына байланысты физиологиялық ақау. Сыртқы қабығы бүтін, иісі мен дәмі қалыпты болса, мұндай дарбыз әдетте жеуге қауіпсіз, бірақ құрылымы құрғақтау болуы мүмкін. Яғни сенің қолыңдағы мінсіз тілімнің артында күн, су және бір кішкентай араның бірнеше секундтық еңбегі тұр. Ал енді ең үлкен парадокс, дән жоқ дарбыздың тұқымын қайдан алады? Қалыпты дарбызда 22 хромосома болады. Ғалымдар арнайы әдіспен бір дарбыздың хромосомасын 2 еселеп 44-ке жеткізеді. Будандасу кезінде әр өсімдік ұрпағына хромосомасының жартысын береді. 44-тен 22, ал 22-ден 11. Екеуі қосылып 33 хромосомалы тұқым пайда болады. Сол тұқымнан дәнсіз дарбыз өседі. Осы тұқымнан дәнсіз дарбыз өседі. 3 жиынтық бір-бірімен тең бөлінбегендіктен, оның толыққанды дән түзуі өте қиын.
Бұл қашырдың жылқымен есекпен туып көбіне ұрпақ бере алмайтынына ұқсас. Бірақ дәнсіз өсімдікке де тозаңдану керек. Сондықтан алқапта оның жанынан тозаң беретін кәдімгі дарбыз отырғызылып, аралар екеуінің арасында ұшады. Ішіндегі жұмсақ ақ нүктелер жетілмеген дән қабықтары. Ең маңыздысы, дәнсіз дарбыз ГМО емес. Оның дынықысына басқа ағзаның гені енгізілмейді. Ол хромосома саны әртүрлі екі тұқымды будандастыру арқылы алынған стерильді гибрид. Қысқасы, дәнсіз дарбыз табиғаттың қатесі емес. Ол адамның биологиямен жасаған өте ақылды келісімі. Дарбыздың шамамен 92% су. Бірақ онда судан басқа ештеңе жоқ деу дұрыс емес. Бір кесе, яғни шамамен 150 грамм дарбызда 46 килокалория, 12 граммдай көмірсу, С дәрумені және калий бар. Қызыл түсін ликопин атты табиғи пигмент береді. Ликопин антиоксидант. Ол қызанақ пен қызыл грейпфрутта да кездеседі. Дарбыздың тағы бір ерекше заты L-цитруллин, амин қышқылы. Ағза оны аргининге айналдырып, қан тамырларының қалыпты жұмысында қолданылатын азот тотығына түзілуіне қатысады. Кейбір зерттеулер дарбыз немесе цитруллин қан қысымына және жаттығудан кейінгі қалыпқа келуге аздап көмектесуі мүмкін екенін айтады. Бірақ бұл дәрі емес. Ал бір тілім дарбыз ауруды емдемейді. Дарбыз тәтті болғанмен тұтас жеміс ретінде қалыпты мөлшерде жеуге болады. Қант диабеті бар адамға да ол автоматты түрде тыйым салынбайды. Негізгі мәселе бір отырыстағы жалпы көмірсу мен порция көлемі. Бір табақ жеу мен жарты дарбыздың жалғыз бітірудің айырмасы бар. Дарбыз қанша пайдалы болса да, бүгін кешкі асқа тек осыны жеймін деген диета теңгерімді тамақтануды баспайды. Сары немесе қызғылт сары дарбыз көрсең, оны піспеген не бояуы кеткен деп ойлама. Әртүрлі каротиндер оған ақ, сары, қызғылт сары, ал қызыл немесе қызыл түс береді. Қызыл түрлерінде де ликопин көбірек, бірақ басқа түстерде де табиғи. Дарбыздың тек қызыл бөлігі ғана пайдалы емес. Ақшыл қабығында да цитруллин бар. Оны маринаттауға, қуыруға немесе тосап жасауға болады. Қытайда, Ресейде, ақш-тың оңтүстігінде және басқа аймақтарда дарбыз қабығын тұздап жеу дәстүрі кездеседі. Ал қара дәндерін қуырып жесе, ол май, ақуыз және минералды бар тіске басарға айналады. 6000 жыл бұрынғы адамдардың істегенін бекер емес екен. Тек қабығын пайдалансаң, сыртын ағын сумен мұқият жу. Сабын немесе ыдыс жуғыш сұйықтықтың қолданудың қажет жоқ. Енді базардағы ең маңызды сәт. Мінсіз әдіс жоқ. Өйткені сорт пен өсу жағдайы әртүрлі болады. Бірақ мына 4 белгіні бірге қолдансаң, мүмкіндігің әлде қайда жоғарылайды. Бірінші, салмағы. Көлемі ұқсас екі дарбыздың ауырлауын таңда. Ол әдетте іші тығыз, әрі суы мол екенін көрсетеді. Екіншісі, жердағы. Дарбыз топырақта жатқан жағында сарғыш немесе крем түсті дақ болады. Дақ анық сары болса, жеміс алқапта пісуге көбірек уақыт өткізген. Ал мүлде ақшыл не жасылдау дақ ерте жиналғанын көрсетуі мүмкін. Үшінші, сыртқы түрі. Қабығы бүтін, қатты пішінді, біркелкі болсын. Терең жарық, жұмсарған жер, шірік немесе тесік болса алма. Піскен дарбыздың қабығы көбіне жылтыр емес, күңгірттеу болады. Бірақ бұл сортқа байланысты. Төртінші, ұрғанда шыққан тұйық, қуыс үн қосымша белгі болуы мүмкін. Бірақ тек соған сенбе. Университет мамандары дыбыстың нәзік айырмасын ажырату қиын екенін айтады. Базарда 20 дарбызды барабан сияқты ұрып, соңында бірін кездейсоқ алу ғылыми әдіс емес. Тағы 2 миф. Домалақ дарбыз қыз, сопақ қарбыз ол деген ереже жоқ. Гүлдердің жынысы болады, ал жиналған жемісті ол қыз деп бөлу сауда мифі. Пішінге сорт пен өсу жағдайы әсер етеді. Екіншісі, дарбыз үзілгеннен кейін тәттіленіп пісіп кетпейді. Сондықтан үйге әкеліп бір апта терезе алдында қою оны құтқармайды. Дарбызда екінші мүмкіндік жоқ. Көп адам қабығын жемеймін ғой деп дарбызды жумай кеседі. Бірақ пышақ сыртқы қабықтағы кір мен бактерияны қызыл бөлікке өткізе алады. Сондықтан бүтін дарбызды кесер алдында ағын сумен жуып, қолмен немесе таза щеткамен ысқыла. Сабын қолданба. Кесілген дарбызды 2 сағат ішінде тоңазытқышқа сал. Ауа температурасы 32 градустан жоғары болса, 1 сағаттан асырма.
ал көшеде тоңазытқышсыз тұрған кесіндіден бас тартқан дұрыс. Иісі ашыған, беті шыршытанған, көбіктенген немесе сыртқы қабығы жарылып шіріген дарбызды жемек. Мұнда оба болады дегеннен гөрі денсаулық қымбат. FAO-ның 2023 жылғы дерегі бойынша әлемде шамамен 105 миллион тонна дарбыз өсірілген. Оның 60%-дан астамы Қытайға тиесілі. Адамдар дарбызды тек өсіріп, жеп қана қоймаған. Жапонияда оны мөлдір қалыптың ішінде өсіріп, төрт бұрыш, жүрек, тіпті пирамида пішініне де келтіреді. Көбі сәндік мақсатта ерте жиналатындықтан кәдімгі піскен дарбыздай тәтті болмайды. Гиннестің ең ауыр дарбыздың салмағы 159 келіге жуық. Ал дарбыз дәнін ең алысқа түкіру рекорды 22,91 метр. Бір адам дәнді сенің бөлмеңнен ғана емес, көршіңнің ауласына дейін жеткізе алады. Бірақ оны үйде қайталаудың қажеті жоқ. Әсіресе көршің терезесін ашып отырса. Бір тілім дарбыз жай ғана су мен қант емес. Ол ежелгі адамның тіс ізі, Мысырдағы дастархан, мыңдаған жылдық сұрыптау, аралардың еңбегі және адамның ғылымға деген қызығушылығы. Оның ішінде бір жаз ғана емес, 6000 жылдық адамзат тарихы бар. Ал сен дарбызды қалай таңдайсың? Сары дағына қарайсың ба, дыбысын тыңдайсың ба? Әлде сатушының "Мынау бал ғой" деген сөзіне сенесің бе? Пікірге жаз. Видео пайдалы болса, бөлісіп, арнаға жазылыңыздар. Өйткені күнде көріп жүрген қарапайым заттардың ішінде біз ойлағаннан әлдеқайда үлкен әлем жасырынған. Келесі кездескенше, YouTube-тың қызығын бөліскенше достар.